Сен не ақшаңды бермесең, PlayStation ойнап алып или компьютер ойнадың ба? Берсе ақшаңды. А? Тегінге ойнап кете бересің ба, не? Бермеймін, ал не істейсің ал? Жүрсе төбелесесің ба? Мен алған не ал? Не? Не? Мен саған Не? Не ұрасың мені де? Не? Сен мен, сен мен, сен менің магазиніме кеп құтырма, бауырым. Бар да шық. Осы ақшаңды төле давай. Сен Не, сен не екі сағат- аласың мені? 2 сағат ойнап алып, кім сенің братан? Маған братаныңды да шақыртпес, братаныммен сөйлесіп тастаймын. Шақырам, шақырам. Шақыр, шақыр. Шақырам. Шақыр. Давай кеттім мен өз үйіме. Не? Кетші бар. Сен өз сен маған қадалып қаласың ба? Кет те. Бұл үйге бармасам, ана шетелде бір ақшасын бермейді. Братаны кім екен? Бұлар сөйлесіп тастаймын ғой. Эх, Сұлтан, мә қолым. Сұлтан, Сұлтан, Сен ай. Сұлтан, Сұлтан, Эх, Сұлтан, Ман, не болды? Сұлтан не? Қаяққа бардың сен? Мердің братчикасын ұрып қойдым. О, мал қуасың ба? Өзі Не болды ақша сонда? бермеген. А? О, ақша үшін бәрін қияпты мынау. Жынды. Жынды өзі Жүр енді сөйтіп 3 сағат ё-моё. ойнап алып, маған ақшасын бермей. Мәз қолымда қанатып алдым анау, анау үшін. Мәз дейсің ба? Мә саған мәз. Жоқ мәз. Хотя бы мерге айтпашы осы үйде екенімді. Ана братчикасы Бопты. білмейді. Далаға шықпасын мен өзім. Иә. Ё-моё. Шық, шық, шық. Не, братчика, бері кел. Үшеуің не отырып тұрсыңдар, ау? Сен бар емес па? Мен шақырып жатыр. Мен братчика дейсің ба? Шыбық құршар. Ё-моё, мен шақырып дейді. Не қылайын мен шақырып? Кеттім Ат, ё-моё. давай, брат, ат, ат. Ё-моё. Ана жақта Жақсылан дауысы естіліп жатыр. Айқайлап ойнайды екен ше. Ат, ем. Жынды жайрақ ау. Просто мына тимейді ғой. О, Мер, қалайсың? Чё там? Мен братчикамды ренжітіп қойыпсыңдар ғой. Не болыпты? Енді Қайда досым, мен сені шақырған жоқпын мен. Бар ана досым ба? досыңды шақыр. Ё-моё. Жаслан, Ат, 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 ат. біттің ғой, Жаслан. Айқайлап ойнап жатқан ең. Сұлтан, Ау. менде бір идея болып тұр да. М, Осы балконды ше, мына жаққа емес, мына жаққа істейін деп отырмын. Че там, идея жақсы. Сен бірінші балконды қоя тұр. Мэр шақырды сені. Жаңа. Кім ана братчикасы ма? Мэрдің өзі шақырды. Өпеш. Бар сен, мен крышада қарап тұрам. Мер кетіп қалды деді ғой. Қумаш. Ах, аяғым. Ауылдан Ах, кетіп қалды деді ғой. Қумаш, аяғымды ұртып алдым сен десем мен. Мен де ұрдым ғой сенің артынша секіріп. Ема, кет бар енді, сырттан қарап тұрам қазір. Түрін қарашы мынаның братчикасы. Че там, мэр? Чё там, е? Че там, сені бір жерден көргендей ме? Ешбық, ё-моё. Чё там? Құр ауылда не? Брата, кешіріңізші. Құры деймін ауылдан! Кет! Жоғал тақырбас. Да. Кет ауылдан! Кет! Құры. Ебать, ау. Қатты айқайлады ғой ау. Кетемін мен бұл. Қумаш, қаяқта кеткен кетпей ау. Ана, кетемін мен. Қумаш, ау, кетпе, жасик. Тақырбас, тұрған қарашы. Құры бас. Кетпей ау. Қой, Жаслан, кетпе деймін саған, ё-моё, ау. Ана, кет деді ана. Сұлтан, менің документім қайда? Кетейін деп тұрсың ба шынымен? Конечно, анау. Мына анау спорт залда. Ана, братчикасы кешірмейін деп тұр ғой точно. Қазір, қазір, қазір тауып алайын. Да, да, тауып ал. Осы. О, міне, міне, алдым, алдым, мә, брат. Кән. Болды, документімді алдым енді, давай. Давай бар, қол қойдырып келем. Қол қойылып тұр, бас. Сені де бір ұрып қайтайын. Құршы, Арюка, түрмеге кіресің, кет давай. Кет. Давай, жасик, Да, жолың болсын, ё-моё. да, машинам қайда еще? Жоқ машинан. Машина. Қалып кеткен ғой қалада. Кейін алып келеміз. Давай енді. Давай, кеттім мен. Алайын, киімді. Кейін сындырып қоямыз. Эх, ұйықтайшы болды мен. Эх, Жаслан, саған кім істе деді енді олай? Кім істе деді саған? Танадан, танадан. Ох, кім мынау? Алло? Е, ана досыңды қайтадан шақыр. Менің Жарайды. інімнен кетіпті ғой. Алло, Жасик. Алло. Короче ше, Мхм. Сені мэр қайттан келсін дейді. Ана ініңнің кінәсі екен ғой, өзі ақшасын төлемеген. Ұйықтаймын. Е, мен бардым. Сұлтан, давай, жүр, кеттік, ұйықта. Сұлтан, тұр. Мына диванға ұйықта, диванға. Болды, диванға. Болды, давай.